Шымкент қаласында жол полицейлері парамен ұсталды. Өңірдің бір тұрғыны құқық қорғау органдарына өзінен 30 мың теңге көлемінде ақша талап етіп жатқандығы жайында арыз түсірген. Жол сақшылары бұл ақшаға жүргізушіні ереже бұзғаны үшін әкімшілік жазаға тартудан босатамыз деп уәде еткен екен. Облыстық ішкі істер департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасы мен қаржы полициясы қызметкерлері бірлесе жүргізген жедел шарасы барысында парақор полицейлер ақша алып жатқан жерінде қолға түсті. Қазіргі таңда оларға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 311-ші бабы бойынша қылмыс іс қозғалу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Тергеу қаржы полициясының қызметкерлерімен жүргізіліп жатыр.